Әскеуде қазақ киносының күндері өтті. Үш күнге жалғасқан шараясында үздік қазақ киносы көрермен назарына ұсынылды. Қазақстанда кейінгі 10 жылда түсірілген фильмдер таңдалды. Бұл халықаралық кинофестивальдерде жоғары бағаға ие болған туындылар дейді мамандар. Қазақ киносын тамашалауға келгендердің қарасы қалың. Қазақ фильм үздік деп киноларды ұсынды. Оның ішінде «Анаға апарар жол» өзің қатысқан картина, Ерболат ағаның Ермек Тұрсыновтың «Шал» картинасы ұсынылып отыр. Сондай ақ Ерлан Нұрмұхамбетовтың «Ореховое дерево», Ақат Сатаевтың «Тағы да мың бала» картинасы ұсынылып жатыр.